Азайып жатыр мынау. Өлә, мынау не болып жатыр? Біртүрлі ғой мынау. Өзін өзі жеп жатыр ма? Мынаны че-то жерге қоя салайықшы мына жаққа, аха. Ә, болып кет. Ей, Батыр, бері кел, ей. Батыр, бері кел. А, Батыр, бері кел. Қаш, қаш, Батыр, қаш. Жазамын. Мам, Ал. Көк жейді. Айкон ондай деген сабақты бітіреді ғой, сосын барып бірақ жейді ғой, қызым. Ақа, давай мынаны жазып тасташы. Ойбай, ананың түрін жаманын ай. Не бәле ананың түрі? Қорқынышты ғой. Аа. Қорқасың ба? Иә. Сен бірінші сабағыңды жаз, сосын барып жейсің, иә? Жоқ, мынау единорог емес қой. А, единорог екен ғой, иә. Құрт сияқты, аха, единорог. Иә. Единорог көп тәтті дегенде осындай бір ұзын болып Қойшы. Мынау сонда көп тәтті жеп қоя ма? Масқара десейші, иә. Мақұл, жаңағы сабағыңды жазып таста, қызым, аха. Сосын барып жейсің. Бұны қазір бүйтіп аламыз да, орнына бүйтіп сап қоямыз, аха. Орнына сап қоямыз. Осылай тұрсын. Сабағың біткеннен кейін сосын барып жейсің, мақұл? Давай, жаза бер. Жаным, мақұлды ғой менің қызым, аха. 5-тен 3-ті аламыз. Қанша қалды? Ой, молодец. Әне, есебін күшті шығарып жатыр. Аяла. Мынау не? Азайып жатыр ма попкорнның? Қараш. Анау мен есімге түсті. Түсті ма? Иә. Мынау біз сабақ оқып жатқанда барлығын жеген. Қойшы. Иә. Қойшы, бұл жемейтін шығар. Ондай кішкене алыс қойып қоя ма мынаны, иә? Мына жаққа алыс қойып қояйыншы. Че-то мынау бір азайып жатқан сияқты ма? Единорог жеп жатыр ма? Бір бәле болып жатыр ау, че-то мына жаққа қойып қояйын. Давай, сен жаза бер енді. Ей. Аха, жазып таста. Ой, қызым қазір күшті жазып тастайды мен. Мына көшені. Ау. Мына. А, мынаны да күшті жазып жатыр Аяла, аха. Болды, жаза бер енді. Қайсынан көрсетіп жатсың ба? Міне, Аялам бізде жазу осындай күшті, иә. Міне, осылай жазады. Да, әдемі жазсын. Әдемілеп жазады Аяла, аха. Өлә, Аяла, Ха? анан қарашы попкорныңды. Иә. Че-то тағы да азайып қалған сияқты ма? Иә. Немене бәле, қақа кетіп жатыр? Батыр, сен жеп жатсың ба? Батыр мына жақта ойын ойнап жатыр. Не болып жатыр мына попкорнға? Білмеймін. Өлә, қызық екен ғой, достар, мынаны қараңдаршы. Мынау Ау. единорог көбісін жеп жатыр ғой. Қойшы, единорог бірақ ойыншық қой, жейін де жейді деп айтсаң, иә? Ойыншық қой, ол жемеу керек қой ондайды. Достар, мынаны қараңдаршы, шынымен азайып жатыр мынау. Өлә, мынау не болып жатыр? Біртүрлі ғой мынау. Өзін өзі жеп жатыр ма? Мынаны че-то жерге қоя салайықшы мына жаққа, аха. Иә. Мына жаққа жерге қойып қояйық. Жүр, сабағыңды сен оқи бер енді. Қазір Енді. жерде дағы өсіп кетсе, не істейміз? Қойшы, Мен өспейтін жеп шығар. қояды ғой мені. И өспейтін шығар ол. Әшейін бізге, может, көзімізге көрініп жатқан шығар. Давай, сен жазуыңды жаза бер, аха. Ойбой, Аяла, бүйтіп тұрып жазайын деп жатсың ба, не сен? Иә, қорықтым ғой. Ойбай, Аяла, жаз, жаз. Біз өнеріміз бар енді, осылай жазамыз енді, иә. Мам, Ау, сен бізге айтшы, айтайын ба? Айт. Мына есімге түсті. Біз сабақ оқып жатқанда барлығын жеп тастаған зат. Қойшы, Иә. қазір жеп жатса көреміз, иә, не болып жатқанын. Иә. Мақұл, давай жазуымыз, жазып тастайық енді екеуміз. Аха, дұрыстап отырса орныңа. Дұрыстап отырсайшы. Ой, қорықпа, неменеге қорқасың, ойыншық қой ол әшейін. Кел, дұрыстап отыр. Ай. Аяғым қатып қалды. Қадалып қалмай, дұрыстап отыр енді. Ой. Мынаны мен көбісін тастадым. Міне. Сосын міне, міне. Міне, міне. Міне, міне. Иә, Міне, осындай міне. әріптер өтіп жатырмыз. Міне, міне. Болды енді, дұрыстап отыр, қане. Тез тез сосын барып жазып тастайық, бол. Ұйықтаймыз қазір. Давай, тез тез жазып тастайық. Жаз енді. Жаза бер. 1, 3 па? Білмеймін, шығара бер. Ау, Жаз біттім. молодец, бітірдің бе? Ой, Аяла жазуын бітірді. Айкон, Енді ана нені көріп қоямыз ба, попкорнды? Иә. Не болып жатқанын жүр көрейікші барып. Не болып жатыр? Өлі, Аяла, не анау? А? Мен шынымен айттым ғой. А? Мен шынымен айттым ғой. Өлі, жүр барып көреміз ба? Иә. Попкорнымыз қаяқта біздің? Единорогымыз қаяқта? Достар, мынаны қараңдар, ё. Қазір жеп қоймасын. Жеп қоймасын ба? Иә. Уж жемейтін шығар бізді. Жема. А? Мынаны қара, попкорнды. Ұйықтап жатыр мынау. Ұйықтап жатыр ма? Ойбай, құрсын, алысырақ тұрайықшы онда. Мына попкорнды ала салайық, Батыр. Жүр, бері кел, Батыр. Осы. Бері кел. Берік. Иә. Мен жеп қоймасын. Сен жеп қоймасын ба? И бізді де жеп қоймасын, құрсын, былай қарай тұрайықшы онда. Батыр. Батыр, Батырды алып келші, бар, жүгір. Өлі, қорқам деген несі? Батыр, бері кел. Батыр, бері кел. Ойбай, мынау не болып жатыр, ей? Мынау не? Өлі, анан қара, Аяла, көрдің ба? Мына жақта ойыншық жеп қойды ғой мынау. А? Анан қара, Батырдың қояны жатыр. Өлі, Аяла, анан қара. Қоян жеп қойды мынау. Айкон. Мә, саған мынау не? Е, болып кет. Ей, Батыр, бері кел, ей. Батыр, бері кел. Батыр, бері кел. Қаш, қаш, Батыр, қаш. Өлі, Аяла, анан қара, Батырды жеп қойды, масқара. Өлі, масқара. Ей, бірдеңе алып кел, бол мынаны, құрсын, құртайық. Аяла, ананы ұршы бар, тез тез ұршы. Немен ұрасың? Өлі, ұр ананы. Бар, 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 бар. Ұршы. Мә, мен де қорқып тұрмын, ұршы. Өлі, мынау келе жатыр. Ей, өлі, Аяла, ұршы ананы, мә саған. Мә, мынау әлі келе жатыр, Батырды жеп қойды, ойыншықты жеп қойды. Ей, ананы қарашы, аузын қара. Ей, жібер, ей, ей, Батырды жібер, Аяланы жібер, жібер, өлі, мынау жеп жатыр, мама, мама, мен де жеп жатыр, мама. Аяла, Батыр, өлі, қаяқтасыңдар, е? Масқара, достарынан қараңдар, біз единорогтың ішінде, бізді жеп қойды, Батыр қайда? Батыр, мә, не істейміз, мына ойыншықтар бәрін жеп қойыпты ғой, Аяла, не істейміз, қалай шығамыз мына жақтан? А? Білмеймін. Өлі, достарынан қараңдар, біз жеп қойды, единорогтың іші мынандай болады екен. Ей, шығар бізді, шығар бізді, ей, единорог. Аяла, тезші мынаны ұршы. Может, қарын жарылатын шығар. Ар жағын көрші бар. А? Ашылмай. Ашылмай ма? Ары қарай барып көрші. Мынаның іші де дәу екен ғой, масқара. Қалай шығамыз мына жақтан? Достар, бізге көмектесіңдерші. Мынаны басады. Өлі, Батыр. Батыр, қақа келе жатсың, сен сыймаймыз, Батыр, ары қарай бар. Қақтан шығамыз, масқара. Әй, ананы табыңдар, қане. Аяла, сен кішкентайсың ғой, мынаны ұрып көрші. Достар, біз мына единорогтың ішінде, ойбай, көзім шұқып алды мынау. Сыймай жатырмыз, мә, достар, мынау бізді жеп қойды. Іші деген еще кішкентай екен, бірақ тар, ұзын екен. Қалай шығамыз енді, Аяла? Айтшы. Иә, келді маған. Бір идея келді ма саған? Айбай, Батыр, шашым. Не идея келді? Айтшы. Аяла, мә, сыймай жатырық, достар, біз мына жаққа. Ё-моё, қысылып кеттік. Ау, Мама, ау. сенсіз. Мына мен ба, мен мына жақты қазір істеп көрейін. Өлі, достар, мынау жарылмай жатыр ғой. Аяла, сен ар жағын істеп көрші, қане. Сен ары қарай жүр де, ар жағын ұрып көрші. Может, шыға алатын шығармыз. Батыр, сен де ары қарай жүр. О, мә, молодец, Батыр, жүр ары қарай, шық. Шық, Батыр. Шық ары қарай, қане, бол, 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 балам, шық. Ау. Өлтірейін деп жатсың ба? Өлтірші бізді, шығарып алшы сөйт те. Ах, біз шыға алмай жатырған. Ау. Шығар деп айтшы сол. Молодец. Молодец, е. Ашты ма? Аш енді ана аяғыңды, шығайық құрсын. Ух. Өлді ма? Ё-моё, достар. Міне, единорогты біз өлтіріп тастадық. Аяла, молодец, достар. Біз мына единорог, көрдіңдер ма? Ішінен шықтық, в общем. Ё, әрең демалдық қой, иә? Столдарды жеп қойған. Столдарды жеп қойған ба? Ананы қараңдар, мә, еще анау столдарды жеп қойыпты. Масқара единорог екен мынау ше, аш қарақ. О, батыр, батыр, шық енді единорогтың ішінен. Ойбай, достар, біз единорогтан ішінен шықтық. Іші деген қап қараңғы екен, қорқынышты екен, иә, Аяла? Аяла бізде батыр болды. Бір теңге айтайын ба сендерге? Аха, айтшы. Мынау единорог кішіреп бара жатыр ішінен шыққанда. Кішірейіп бара жатыр ма? Тура бағана кішкентай қалпына келді ғой ол ше, достар. Ой, достар, в общем, оңай болмады единорогтың іші. Міне, кішкентай болып қалды. В общем, достар, егер де мынандай единорогтан сендер де қорқатын болсаңдар, мынандай алмаңдар, мақұл ма? Алсаңдар да, абайлап жеңдер, иә, иә. Сосын, достар, енді осы видео сіздерге ұнайтын болса, бізге не істейді бұлар енді, а? Бізге тез тез жазылу керек қой, иә? А, бізге тез тез жазылыңдар, достар, тез тез біз көп подписчикке жетіп алайық. Аха, ал, достар, енді обязательно ше, иә, ұнап жатса видеомыз бізге Тіркеліңдер, колокольчик басыңдар, содан кейін лайк басып жіберіңдер, содан кейін тіркелуді ұмытпаңдар. Ұмытпаңдар, достар, бізге көп болып тіркеліңдерші. Алла қаласа, бір 5000-ға жетейік, иә? Иә, Дубайға барамыз. Дубайға барамыз сосын, достар. Все, давайте. Ей, мама, Пока. мен қолымда істеп. Абайла енді, құрысын, тағы да тастай сал, құрысын, жеп атпасын бізді. Давайте. Всем пока-пока.